Қазір мынандай тірі су беріп көрейік. Корал Майн деген, бұл Япониядан келетін су, карманный фильтр деп айтады. Бір мынандай кішкентай фильтр, өзі 1,5 литр суға арналған. Но біз қазір күтуге уақытымыз жоқ. Мынаны ашып, өйстіп полностью біреуін бір стаканға саламыз. Фильтрдің суын құйып жатырмын. Мына Пентакам, бұл жерде калий, витамин С, рибоза деген өте жақсы, керемет. Бұл жүрекке де пайдалы, қанды тез сұйылтады. Одан бөлек улы зат шығарады, бүйрекке пайдалы, күш қуат береді, энергия береді. И мынандай H500 бір капсуласын ашып салып жатырмын, как кислородный коктейль сияқты болады. H500 это бұны антиоксидант деп айтады, атомарный водород, улы заттың барлығын нейтрализация жасап, күш қуат береді, қанды сұйылтады.